Yo, mic check, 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 motherfuckers. Yo, максимум, каникет. Мене тағы бастадым, хейтерлерімді сүгуді тоқтамаймын ешқашан. Ол малдарды мен құруды Астанада жатып алып, кәшеде құтырып жүр. Кузипроға қотақ қойдым, соны есте сақтап жүр. Қаптап кетті таза ғретте шетінен фейкенсилер. Жай жерсе жарайды дейсің, бірақ бәрі хейтерлер. Қызғаныш күйін тесіп, бәрі бізді көр алмайды. Бізге қарсы шықса да, үйінде бізді тыңдайды. Бізде болғысы келеді, сөздерімізді ұрлап. Шеке хатқа жауап жаз деп көпке кіреді жылап. Қотағыма құтырасың, рэппен өшіремін деп. Көтіңді бірақ айырамын, егер тұрсақ тет атет. Тез респекті көрсете білу керек, өте әдемі. Қазақ рэпте қарасаң, толған хутерлер әлемі. Не болып кетті бұл рэп, әрбір балаға ойыншық. Микрофонды көтіңе тықсасын, па рэпті ғаншық. Шмалида жүрген қазір, өзінше хатқор болып. Хатқор деген не екенін білемекен өзі. Соны кәшсе сенің дәлелің, ешкімге керек жоқ болды. Қазақ рэпте бекер жүрсін, құртып сен бүкіл фонды. Инатафында жазады, жаңа дисті тыңдадың ба? Қалай болыпты ол дис? Жауабын жазасың ба? Малдарға уақыт бөлмеймін, декерден пиар жасап. Ақшасын төлесегер, алады жақсы жауап. Ама қасыла деген сөзді ешқашан ұмытпа. Рэппен ақша көтеремін, сен жүргенде жұмыста. Осыған көтің ашып, бүйінге бір жылап ал. Сен сияқты қотақ бастың атағы шықпайды мал. Күшіктер шіңкілдеп жүр, микрофонның алдында. Жастарына қарасаң, 15-ке толған жақында. Соның өзінде қайтпайды, өздерін батыр санайды. Дис жазған түрі құрсын, түкке де түсе алмайды. Кәші енді саған келсе қотақ бассын. Біріншіден аш қазақта адам бар ма, сені көтің есіппеген. Екіншісін айтып кетсем, сенің жасың менен үлкен. Бірақ ойланып қарашы, менен дәрежем төмен. Қанша жыл рэппен жүрсең де маған похуй, сен білесің. Жарты жылда шықтым, сені неменеңе жетісесің. Үшіншісін айтсам, егер сен жүрген бір тышқансың. Көтерген адамды боқтап, шмалиға кеттің сатқан. Бірігіп дисті жазып, шығарғың келді атағыңды. Саған айтар сөзім бар, жеме деймін қотағымды. Төртіншісін тыңдай енді, келем дедің көмкеруге. Көт қысымы шыдамады сол жерге де келуге. Кішкентай бала сияқты интернетте батыр болдың. Бұлтыры жаңа бір хит, бұлтыры жаңа бір бомба. Бесіншісін айтсам енді, сен мен үшін пизда бол. Сөздерінің салмағы жоқ, сылдыр сөздер мене сол. Бетл рэптің кет атасын, мен әлі де көрсетемін. Маған қарсы шыққандарды мен аямай күнде сүйемін. Күнде сүйемін, yeah. Ал енді Смитчи aka Black Solo, сен жалғастың. Аузың қашыптан қалма, сенің ажалың алдыңда. Яғни топа слэйф және райт колонкаңда. Кәшесім өліп нақыста, қалай өмір сүрдің а? Дискіңді сату үшін әргімге көтті саттың ба? Қазіргі заман дейді, ішінде өлген тректер. Фит жазған шығар сол альбомға, хуси пролық мамбеттер. Көрініп тұр көпке кіріп, сені мақтағандары. Өйткені сол альбом сатылса, олардың шығады аттары. Егер альбомың сатылмай қалса, пошел нахуй дейді. Кәше сенімен ешқандай жұлдыз бола алмаймыз дейді. Осыны есте сақта, хуси про соңына дейін бармайды. Күндердің бір күнінде аш қазақтың көтін жалайсың. Саған похуй білемін, бірақ кейін өкінесің. Хусиде ешқашан таланттар болмайтынын білесің. Уақытша жүгірмектер сенімен қолданады. Фильмнің соңында саған үлкен пенисін қояды. Өзінше қатай ма хоми, жауап бермей біздерге. Жауабыңды көтіңе тыққан бақша, түсіндің бе? Сенен пиар керек жоқ, сені ешкім танымайды. Танып жатса да тіпті олар сені тыңдамайды. Саған бек жазамыз күнде, неліктен білесің бе? Өйткені сен малдық істер жасайсың күннен күнге. Маңыратып вокалисткаларды тауып алыпсың. Дауыстары жоқ қыздарды хусиге жинап алыпсың. Демек олар темекі тартады сенімен бірге. Хардкор айтқыз одандар, тыңдап халықпен күлейік те. Бірақ қыздар хардкор айтса, шмалидан жақсы жасайды. Оған күмәнім жоқ, сол кезде шмали қотаға сайды. Қазақша хардкор демалсын, мәселеміз кашейде. Сені жерлестеріме беріп жіберемін Семейге. Олар сені кашей жан жерлемей қоймайды. Сені өлтіріп бөлігіңе тышып тастайды. Кемшілігіңді айта берсең, бітпейтін жол сияқты. Менің ойымды түсіндің, менің ойым тиянақты. Өз ойымды толық жеткіз алам саған қарағанда. Кемшілігімді айта аламын айтысқа шыққанда да. Бала бол екесі кашей, екі емес төрт сөйлейтін. Көтіңе қарамастан студияға келемін дейсің. Флеймді төңкеремін дейсің, сөзіңде тұрсаңшы енді. Сөзіңде тұратын болсаң да флейм өртеп жібереді сені. Бірақ сен келмедің, сені біз әлі күтіп жүрміз ғой. Қайда кеттің деп қарағым, сенің ізіңе қарадым. Жігітің екісілігін өлген, ал сенікі көп демек тірдей көмілгенің. Тірдей көмеміз сені, жалған сөйлейтініңді дәлелдедім. Мына бифтан кейін почтамды тағы сындыр. Үшінші рет қолымнан келсе хакер мені сындыр. Хакерлар виртуалдық қиялдағанды сүйеді. Сол сияқты кашей менің почтамен ойнағанды жақсы көреді. Ұялмайсың ба кашей хакер хейтер болуға? Одан да өз балаңа үйретсеңші сайттарды бұзуға. Намысыңа тиетін шығар енді осы сөздерім. Намысыңа тимесе халықтың алдында түскенің. Әйе, халықтың алдында түсіп қаласың. Егер де келесі рет тағы да мен почтам сындырсаң кашей.
Hey. Кащей, Кащей. Бұл жерде Смит, а.к.а. Black Solo және Максимум, а.к.а. Production 2010. East Coast motherfuckers, сендердің бәрліқтарыңды сігеді, сүке.